Түркістан қалалық мәдениет үйіне қарасты. Қазақстанның 30 жылдық ауылдық клубында туған жерге тағзым тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Шараның мақсаты ақын-жазушылардың шығармаларын насихаттау, жас ұрпақтың туған жерге деген патриоттық сүйіспеншілігін ояту. Туған жер адам жанына жылылық сезім оятатын ұғым. Туған жерге сазгерлер әсем әуенмен, суретшілер көркем бояумен, ақындар жыр жолдарымен өрнектеп, ыстық сезімдерін жеткізген. Кең ауқымды қамтылған дөңгелек үстелде ақын Батагөй Ақсақал, Мүтәлі Дүйсенбай атаның өлеңдерімен басталды. Сонда сол жаңағы туған жердің қасиеті Асан Қайғы бабамыздың жүрегінен мықтап орын алғанда, сондықтан мынау әр адамның, әр пенденің туған жерге деген сағынышы, сүйіспеншілігі, туған жердің қасиетін қастерлеу сол бала кезден, сәби кезден қалыптасса, ол адам өмір бақи сол туған жерін ұмытпайды да, сол туған жерді сағынып өтеді. Бір ақынның өлеңі бар еді, ертеректе жаттап алған. О, туған жер атам мекен, мен сені махаббатпен атап өтем, қуанып не қайғырсам сол даламның бір шоқысын құшақтап жата кетем деп. Осында керемет өлеңімен ол сол поэзияға ынта болып жүргенімді жаттап алып едім. Кім қай ақын екен өлеңін білмеймін, бірақ енді соны жаттап өзім қатты ұнады. Туған жердің қасиеті сол бір шумақ өлеңіне адамды баурап алды. Ауылды аңсау деген. Мен ана бала шағам көбісі Қарағандыда тұрады, немерелерім. Сонда жылына екі рет үш рет барам. Сонда сол жақта жатып ойланып толған туған жер туралы бір иірімдер келеді. Соны мынау неге блокнотыма түсірген болатын. Шаршасам да бара берем жол артып, алғандай ақ дүниемді жоғалтып, сағыныштың сары табын ауылдың тастағандай жүрегімді жолға қырып, шаруасы қайнап жатқан тірліктің ынтымағы шайқалмаған бірліктің ауылымды аңсауыма не себеп кесілгеннен болды мекен кіндіктің. Талай хан, талай жанның өз аузынан есіттім, ауылын айтып есіптім, ауылымды аңсауыма не себеп, дарды ма ішінде ақ бесіктің. Дәмін таттық, көзің жасын бұлаудың, ноқтасынан айырылғанда бұзаудың, ауылымды аңсауыма не себеп, қиылғаннан болдым деген тұсаудың. Доп қуғаннан болды кездер шөлдеген, таусылайын деп тұрғандай көлдеген, ауылымды аңсауыма не себеп, қалдым екен табандағы шөңгеден. Мәңгілікке тұратындай жаз әлі, қыздардың да ауған кезі назары, ауылымды аңсауыма не себеп, қалғаннан ба балалықтың азары. Талай көрдік құбатаңның атқанын, ауыл әнін қайталаушы ек жатқа мың, ауылымды аңсауыма не себеп, өткеннен бе боз балалық шақтарым. Ауылды ойлап жүрек талай қыздады, әңгімеміз түн алғанша қызғанды, ауылымды аңсауыма не себеп, жақсы көріп қалғаннан ба қыздарды. Жамандықты көлдегінен де тоспадым, тілемедім, досқа мұң, ауылымды аңсауыма не себеп, қалғаннан ба ауыл жақта достарым. Өсіп келет ауыл жақта тағыны, ортаймайды қариялар қадірі, ауыл жақты аңсауыма не себеп, жатқаннан ба ата-ананың қабірі. Сондай ақ туған жер деп жырлап жүрген ақын Гүлсінай Темірқұлқызы айтылмай жүрген ойларын, туған жерге деген ықыластарын өлең жолдарымен өрнектеп отырды. Қай жақтарда жүрді, туған жерге деген сағыныштар қалай болды, барлығын біздерге айтып отыратын, біз кітаптарға жазып отыратынбыз. Яғни сол кішкентайымызда маған жаздырып үйретті, атамның өзінің де ақындық қабілеті бар. Ол кісі бүгін мазасы болмай келе алмай қалды. Яғни өзінің ақындық қабілеті, ол кісі сол айтып жазған өлеңдерінің арқасында бізде, яғни ол кісімен бірге ойлана бастадық кейін. Яғни ол кісі айтып мағына былай ұйқастыру уақытында біз ішімізден өзімді ұйқастырып отыратынбыз да солай. Солай ақындық мағына дарды. Алтынай. Иә, алтын. Отбасымызбен. Иә, сол. Иә, атам одан кейін Тайпақтан Түркістанға дейін деген бір журналға шықты, сол бүкіл несін жазған. Осы оқып берейін,
сағынышпен оралу деп сол атам жазып жүрген кездерде соның бәрін өзім ойлап отанға деген еді бір оқып берейін. Бұл қазағым не көрмеді бұрыннан, өттің талай қиын тағдыр сынынан, кең жеріңе жаулар шауып жан жақтан, қаншама рет тасқа басын ұрынған, болған екен шұбырынды ақтабан, аштық болып бір үзімнан таппаған, бас сауғалап босудан жоқ басқа мал, ұзақ жүріп табан қажып қақсаған. Сол тағдырдың айдауымен кеткен біз, бөтен елге барып қоныс тепкен біз, қазақпыз деп ұзақ жылдар ішінен тілді, дінді, салтты сақтап өткен біз. Ұмытпадық отанды біз ешқашан, сағынышпен өтті-ау талай кеш азан, отанымның топырағын бір басар деп аңсадық келер екен кез қашан. Есіткенде алды деп ел еркіндік, қуанғаннан қайта-қайта секірдік, енді оралу туған елге оңай деп, есті жиып белді буып бекіндік. Елбасы да құшақ жайды келін деп, туған жерді келіп еркін көрін деп, біздер келдік әмірмен Алланың толқып тасып отаным деп, елім деп. 10 жыл болды отанға біз оралдық, қазағымның мақалы бар боларлық, өзге елде сұлтан болып өткенше, өз еліңде ұлтан болған солар. Яғни 2003 жылы. Бір екі күнде бір жазылса, сол күннің толғамын, сол күннің мінезін берем. Әдебиетке, келесі тарихқа осы кісілердің өлеңдері арқылы сол кезде не болғаны, қандай жағдай болғаны, мына кеше жаңағы қызымыздың айтып отқанын көріп отырсыздар. Елден қай жылы көшерде, Назарбаевтың үкімі қай кезде барғанын, сол кездегі сәлемдемеге атасының жазған өлеңі мен бұның елге келіп жазған өлеңі екеуі екі уақытты білдіреді және тамаша үйлесімін тауып тұр. Ертең тарих толғамында, тарих беттерінде қалатын әдебиеттің мынау таңдайды қақтырып ертең ұрпақтарға оқитын керемет дүниесі болсын. Көке, ағайын елге деген бір тамаша бата көй ақсақал деймін сізді, бір тамаша бата берсеңізші. Сізден бір бата алайық. Бата енді қысқа болады. Айналайын бақытты болыңдар, өмірің ұзақ ұзақ болсын, қосағыңмен қосаға дейді. Сонымен бата аяқталады. Келе келе өзімді беташа бастадым. Сайлау сияқты тамада бола бастадым. Сосын беташқадан кейін жақарияларға бата сұрайын. Батаның бәрі қысқа. Содан өзім ойлап жүріп 10 шақты кітап жинадым бата туралы. Сосын ескі қазақтың поэзиясын, сөз өнердегі кітаптарын бәрін жинап, содан ұрлап, айтшын айтайын енді, ұрлап, бәрін шумаққа келтіріп, ұйқасын келтіріп, келінге деген ақ бата. Соны құрастырдым. Сөйтіп бәзір енді мынау шақырған жерде кейбіреулер құрметтеп шақырады, мына келінге бата берсін деп. Құда жекжақтың тойларында арнайы шақырып, бата сұрайды. Сонда сол батаны берейін енді сендер. Осы келінге деген батаңыз ұнап тұр бізге. Иә, сонда. Бір салт сияқты екен, естімей жүрген, ұмыт болып кеткен сияқты. Дастарханға бата, тойға бата сұрап жүріп, сұрақ келінге бата сұрамаппыз. Мынауыңыз бір жақсы жаңалық екен. Қыздардың құлағын алтын сырқа енді. Құда қаласа келін сүресіңдер бәрі. Бәрі болашақтарын, келешектердің алда мына жігіттерде. Сондықтан мынау келінге мына өзінің алдында батаның алдында менің бір 10 шақты куплет өлеңім бар, соны айтпай сол 3 шақ куплетін өлең айтамын. Махаббаттың отын өрлеп жаққандар, ғашық гүлін қосарланып таққандар, ағытауда желбірейді шымылдық, босағаны оңай ақпен аттандар, бірін бірі арманменен таққандар, атар әлі талай-талай ақтандар, кешеден бүгінге жеткізген ата-ананың ақ ниетін аттандар, қанат қоңдар ақ қоң ұшарында, асауланар арғымақ тұсарында, өмірлерің өрге қарай өрлесін, махаббатпен шаттық. Құшағында деп айықтап беріп, сосын келін ақ бата тілейдім. Аумин. Айналайын жан келін, балыраған бал келін, айтайын саған бір тілек, құлағыңды салы келін. Атеніңді ардақтап қанатына саяла, жылы сөзбен дәміңді қабақ шытпай жаялға, қонақ келсе үйіңе ашуланба күйінбе, төрт ұққалы бұртыйып жан жарыңды бүйірге, бастаймын деп ұрысты, сылдыратпа ырысты, берік ұсты ақы мен құт берекі ырысты, жақын болсын өмірің жаздың әппәк таңындай, таза болсын көңілің таудың әппәк қарындай, өзен болсын пейілің өз халқының жанындай, жақсын күнде үйіңнен жақсы қонақ арылмай, ата-ананың ақылы сайрап жатқан жолмен тең, ақылдының ақылы таусылмайтын көлмен тең, сөз бергенге ер мен, бөз бергенге ер,
сөз бейнет болар, өз көйлек болар. Ылдыдан келіп өрменікі деме, есіктен кіріп төрменікі деме. Досыңмен көп сөйлеспе, жолынан қалар. Дұшпанмен көп сөйлеспе, сырыңды алар. Еңкейгенге еңкей, басың жерге тигенше. Шалқайғанға шалқай, төбең көкке жеткенше. Мықты болсаң жердей бол, бәрін шыдап көтерген. Таза болсаң судай бол, бәрін жуып кетірген. Құдай ісіңді оңдасын, тірлігіңді қолдасын. Кетпес дәулет кеңпел беріп басыңнан бақтаймасын. 360 әуле қысылған жерде қорғасын. Досын күліп, дұшпаның табалап, көп ішінде мұғайып, сағынсын басын. Қыдыр болсын жолдасын, әр уақыттар қолдасын. Үлкендерің себепшіл болсын, кішілерің көмекшіл болсын. Ұлдарың талапшыл болсын, қыздарың жинақшыл болсын. Көптің бірі қыдырды үйін қонақшыл болсын. Самауырында шай қайнап, қазанында май қайнап, күнде той болып, дастархан жайылсын. Ұл десең ұлың, қыз десең қызың болып, үйің тола, балашаға ойнасын. Жүрсін жолын болсын, төрден орын болсын. Достың табасынан, дұшпаның жаласынан, жанған өрт, тасыған су бәле жаладан сақтасын. Нағашы жерінде қайынды күйеулі, ұзатылған қыз, ағайын жекжат, туған туыс, ауыл аймағың, дұшпаның да аман болсын. Түйе күшті болсын, бие күшті болсын, сиырын сүтті болсын, қошқарын құтты болсын, қойын семіз болсын, ешкін егіз болсын. Досың көп болсын, басың көп болсын, жасың көп болсын. Жүзің нұрдай болсын, қырманың қырдай болсын. Алланың берген несібесі үйінде пырдай болсын. Асыл сөзді терген, ақ батаны берген, денсаулықтың арқасында жүрген байып, атаң Мүтәлдисен байып. Күндеріңе қуаныш, өмірлеріңе бақыт деп, әумендеп батайық қайыр. Міне осы көріністерден кейін жастардың туған жерге ыстық сезімі, ықыласы бұрынғыдан да мәнді мағыналы болатынына сеніміміз мол.